есімді әкемнің аты Момыш болғаннан кейін жаңағы ұлы тұлғаға ұқсасын, Бауыржан Момышұлының батырға ұқсасын деп атамның өзі Бауыржан деп есімді қойған болатын. Батыр мінезді, жаңағы ақындық өнері бар. Ол кісінің өзі полковник болған осындай. Мен ұқсағым келеді. Жалпы қазір военный кафедрада оқып отырмын қазір. Сол кісі сияқты елге Қазақстанды танытып, осындайдың батыры бар деген сияқты, тағы бір батыр шықты деген сияқты, сондай арманым бар өзімнің. Есімім өте ауыр есімдердің бірі. Есімім осындай болып, жаңағы істеп жүргенім басқа болса, ол жаңағы ұят нәрсе. Жастайымнан атам, апам, жаңағы ол кісілер батырым келді деп кеткен кезде жүрегің елжіреп, ол батыр деген сөз басқаша естіледі де басқа сөздерден. Құлыншақ деген сөзден. Бұл еркелік сөз емес, бұл саған берген бір күш жігер сияқты да. Ең басында осы мұғаліммен танысатын кезде есімді оқығаннан кейін ең бірінші жаттап алатын. Ой өзгереді сразу. Бұлай көмегі тиетін кездерде болып тұрады. Жаңағы қаралған кезде, жігерлерге көрінген кезде, жаңағы әскери кафедраға тапсыратын кезде, шынымен де Бауыржан Момышұлысың ба, мықты атаң сияқты болғың келіп жүр екен ғой, жақсы деп өздері сөйтіп артымнан демеп жіберген кездерде болған. Барлық жерде жаңағы Бауыржан Момышұлы келді деп әзілдеп те шынды айтып жатады. Батыр деген сөздің бұл тек қорғаушы ғана емес қой, бұл жаңағы отаның отбасына басталады демекші, жаңағы отбасыңа көмектесу, оның бәрі менше батырлыққа келеді деп ойлаймын. Жас кезінде ішіңе көмектес, өсе келе осындай елің үлкен еліңді көтеріп, үлкен дәрежелерге көтеріп, басқа елдерге танытып, сол сенің батырлығың деп ойлаймын енді. Кішкентай кезімде жаңағы тарихты оқып, осы тарихты сүйіп, қызығушылығым артып, жаңағы осы музейведение мамандығына түскен болатын. Негізгі мақсатым әскери адам болу, жаңағы Бауыржан Момышұлымыз атамыз сияқты идеал тұлға болып, сол атқа лайықты елімді жерімді қорғап, елім үшін осы атыма сай бауырмашылығымды көрсетіп, сол аман сақтап тұруға көмектесім келеді.